Барлықтарына сәлем, достар! Сен бірге мен, Ильяс. Біз бүгін ағаштан үй салатын боламыз. Иә, достар, көп видео шықпады, өйткені мен ауырдым. Қазір кішкене жазылдым, тамағым кішкене ғана ауырады. Иә, достар, кеттік, үй салайық. Ал міне, достар, мен өзіме керекті блоктарды алып алдым. Так, сразу не салды, достар. Ойбай, мен сразу қойып, жарайды, сол жерден не істейік. Олай, короче, бес блок қоямыз: екі, үш, төрт, бес. И мына жағынан 11 блок: екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11. Мына жерден 10 блок: екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Мына жерден алтау: екі, үш, төрт, бес, бес, алты. Міне, достар, енді біз осындай дубовый доски аламыз да, и мына жерден қосамыз. Так, міне, мынаның ішін толтырамыз. Тез тез толтырсақ. Кешірім сұраймын, достар, көп видео шықпады. Енді өздеріңіз біліп отырсыздар, ауырдым. Енді видеолар шығатын болады. Так, міне, уже толтырып болды. Енді осындай не, березовый доскамен үш блокқа көтереміз. Міне, осылай бүкіл жағынан. Хоп, хоп, хоп. Так, бір жағын болдық. И екінші жағын тоже болдық. Так, мына жерде қалды. Так, енді қойып кет. Хоп. Так, так. Мына қойдым. Кішкене ғана қалды. И соңғы жері. Мына жерде қоямыз. Так, мына жерде екі жақтан есік болады. Сразу қойып тастайық. Осылай сразу. Міне, уже есік дайын. Так, мына жерде бірінші айна, әйнек. Мына жерде екінші и және мына жерде үшінші. Міне, енді осы әйнек бірдей болу үшін біз мына жерден бүйтеміз да, осылай істейміз әдемі. Так, мына жерде ештеме істемейміз, былай қоя саламыз. И мына жерден екі жағынан өте саламыз. Ойбай, не істеп қойдым? Міне. Міне, достар, уже бірінші этажымыз дайын. Бірінші этажымыз дайын. Ойлап қалдым, мені шақырған оны деп, сондықтан. Так, енді екінші этажға кірісейік. Жай тұрайық. Так, мына жерден мына жерге дейін әкелеміз. И осы жерде үш блокқа көтереміз. И былай бүкіл жағынан көтеріп шығамыз. Так, хоп, хоп, хоп. Міне, тез тез істеп тастайық. Оп оңай үй, вообще тез істелінеді. Біз уже 4 минуттың ішінде почти уже екінші этажын істеп тастадық. Так, енді мына жердің крышасын істейміз, потологын. Так, хоп. Достар, келесі видеоны қандай қылдырып? Бір ойын ойнайық па достармен или тағы бір Үй салайын ба? Не істейін, достар? Комментарий жазыңдар. Комментарий жазып жатсаңдар, уже комментарий жазып жатсаңдар деген ғой. Лайк басып, арнаға тіркеле салыңдар. 50 подписчикқа дейін кішкене ғана қалды. Вообще кішкене ғана қалды. Неше? 400 подписчик қалған шығар, может, даже вообще аздау. Кішкене ғана қалды. Достар, біз осылай айландырып шықтық, чтоб екеуі бірге болмасын деген. Так, енді осыны потолок істеп тастайық. Алып кеттік. Так, тез тез тастаймыз, тез тез тез. Так. Хоп, хоп. Тез тез тастайық. Одан кейін сыртын жасаймыз. Хоп, хоп. Кішкене қалды, кішкене. Почти потологын істеп тастадық. Так, қателеспейміз, қателеспейміз. И хоп. Енді сыртын тағы бір блокпен айналдырып шығамыз. Әдемі болады сол кезде. Так. Ой, ой, ой. Қателесіп кеттім. Так. Хоп, хоп, хоп. Міне. И так, соңғы жер. Міне, достар, уже бітірдік. Так, мә, әйнектерін істеуге ұмытып кеттім. Так, достар, біз мына жерде бір блок қалдырамыз да, мына жердің бүкілін сындырып тастаймыз ғой. Шетінен бір блок қалдырамыз. Енді осындай доскамен дәл солай істейміз. И бір блок қалдырамыз, бүйтеміз, бүйтеміз. Так, иә, дұрыс, достар, бұл не, осы жерде екеу болады. А мынау астыңғысымен бірдей болады. Не, дәл астындағысындай. Астында қалай, мұнда да солай. Не, көрдіңіз бе? Бірдей. Міне, достар, уже үй готов деп айтуға болады, уже дайын, бірақ дайын емес. Иә, прикол істей алмай қалдым. Так. Кішкене тамағым ауырып тұр, достар. Кешірім сұраймын сол үшін. Так, мына жерде бүйтіп саламыз да. Не, специально кіретін жері болады. Так, мына жерде бүйтіп әдемілейміз. Былай, былай, былай и былай, достар. Міне. И ішін блокпен толтырып шығамыз. Так. И міне, достар. Енді чтоб оңай кіруге болсын, былай артынан қойсамыз. Енді біз былай міне оп-оңай кіре аламыз. Енді бізге забор керек. Иә, мен уже алып қойдым бәрін. Так, міне. Енді осы забормен бүйтіп әдемілейміз. Так. Мына жерге бүйтеміз. Құлап қалмау үшін және әдемілеу үшін. Так, мына жерге бүйтіп қоямыз. Мына жерге. И так. Енді мына жерге. О, міне, достар, әдемі. Әдемі. Так. Енді біз горшокпен осындай ағашты аламыз. Да. Мына жерге келеміз. Мына жерге біз бүйтіп қоямыз да. Бүйтеміз. А, жоқ, мына шетке қояйық. Там, бүйтіп. Міне, осылай. Мына жерге де екі. Мына жерге де қояйық. Шетіне. Так, хоп, хоп. Жоқ, біз не, горшок қояды екенбіз ғой. Так, так. О, міне, достар, уже әдемі. Әдемі ғой. Мында сундук қоюға ұмытып кетті. Мында сундук әдемі келеді. Мына жерге не астында астында это жасауға специально. Ну, мен плоский дамын, көп қаза алмаймын. Міне уже бетон бар. Так что мына жерге бүйтеміз да. Мына жерге и мына жерде былай үш блокқа мына жаққа и мына жерге. 1, 2, 3 қойып. Оп. И мына жерде үлкейтеміз. Міне осылай кетеді. И мына жерден тазалатамыз. Тазалаймыз. Так, енді бүйтіп қойып. Мына жерде енді өзіңіз білесіздер, не қоятынын, не салатынын. Бункер жасайсыз ба, өздеріңіз білесіздер. Сундуктар қоясыз ба? Мен сундуктар қоя саламын. Так. Мына жерде ұмытып кеттім. Міне осылай оп-оңай және тез салынатын үй. Міне осы жерге сундук қоюға болады. Сундуктар қоясыз. Міне осылай. Мысалға. Мұнда енді өздеріңіз білесіздер, не қоятынын, не салатынын. Так, мұнда лестница қоямыз. Екі жақтан лестница қоямыз да. Міне. Люк, люк енді бізге керек. Осындай люк. Міне. Міне достар. Міне. Так, енді екінші этажын вход істейік. Осылай ашық тұр әйтпесе. Әдемі емес, но керек жоқ заттарды алсақ. Так, достар. Бізге қазір керек осындай лестница. Короче, осы жерден екі блокқа былай қоямыз да. И міне киіп көтереміз. Так, мынаны байқамай қойып қойдым. Міне. Және міне әдемі. Так, енді так, полын қойып қоямыз. Так, так. Негізі өте әдемі үй. Маған өзім ұнады. Уже сыртынан көрініп тұр. Қазір тағы кішкене сыртын әдемілеймін. Четкалап. Міне достар. Міне уже екінші этажы. Так, енді бізге последний штрих қалды. Последний. Последний. Біз осындай лист аламыз да. Неше? Давайте бір блокқа былай қойсамыз да и кетіп қаламыз. Екі, екі блок. Шығарайық. Бірге тағы бір. Міне достар, осындай үй болып шықты. Ішін безендірмеймін екен, көп уақыт кетеді қазір. Міне осындай үй шықты, міне осындай проблема. Сундук қоюға болады, өздеріңіз білесіздер. Еще осындай, міне, осындайша екінші этажымен вообще өте әдемі. Ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліңдер. Сендермен болған мен, Ильяс. Ал сау болыңдар.